2017 жылы қолға алынып, жұмысы тұралап қалған Golden Camel зауыты қайта іске қосылады. Мұнда түйе сүтінен ұнтақ шығарылып, оны өндіріске қосу көзделген. Мамандар кәсіпорын жылына 2500 тонна өнім өндіруге қауқарлы екенін айтады. Ол үшін қытайлық компания 7 миллиард теңге инвестиция салған. Сонымен қатар Түркістан индустриалды аймағында шұлық тоқыла бастады. Жобаның құны 1 миллиард теңгені құрайды. Кәсіпорын жұмысы жанданса, кәсіпкер қосымша киімтігу цехын ашуды көздеп отыр. Ал Тұран арнайы экономикалық аймағында биыл сэндвич панель шығарылады. Ол үшін қазір құрылыс жұмысы жүргізіліп жатыр. Жер бөлді, құдай қаласа. Ең шешім қабылдап, осы жерден зауыт салуға. Қазіргі таңға 5700 квадратный метр, шаршы метр жабық алаң, екінші этапта, екеуде биыл бітеді, 4300, 10000 квадратный метр, 7 завод болады ішінде. Значит, сэндвич панель шығарамыз полностью, екіншілеміз труба, профильный труба. Осылайша облыста бір күнде бірнеше кәсіпорын іске қосылды. Соның бірі жиһаз зауыты. Мұнда күніне 600 дана өнім шығару жоспарланған. Сол арқылы өңірлік мектептер, балабақшалар мен жаңадан салынған мекемелерді жиһазбен қамту көзделіп отыр.